ақпанның 24-нен бері украинадан 3 миллионнан астам адам босып кетті бұл біркен ұлттар ұйымының мәліметі украинаның бас прокуратурасы 97 баланың қаза тапқанын мәлімдеп отыр жүзден астамы жарақат алған зардап шеккендер әсіресе киев харьков донецк чернигов херсон Житомир облыстарында көп бүгін киевте коменданттық сағат еңгізіліп қала тұрғындарына далаға шығуға тыйым салынады үйден бомбадан жасырынатын орынға жету үшін ғана кетуге болады ал мариуполь қаласынан жүздеген тұрғын гуманитарлық дәліз арқылы шықты ондаған мың адам әлі де сусыз жарықсыз азық түліксіз отыр сумы қаласы мен тағы бірнеше елді мекеннен де тұрғындарды эвакуациялау басталған еуроодақ ресейге қарсы санкциялардың кезекті легін жариялады оған сай ресейден болат пен темір импорттауға елдің энергетикалық секторына инвестиция құюға бағалы заттарды экспорттауға шектеу қойылады қара тізімге ресейлік кәсіпкерлер мен компаниялар да ілінді ал ақш санкциялық тізімге ресейдің қорғаныс саласының 11 лауазымды тұлғасын қосты